Өздеріңіз көріп отырғандай, бұл аталмыш мәселеге байланысты бір-біріне қайшы келетін бірнеше пікірлер туындап отыр. Олай болса, біздің тарапымыздан да қойылатын сұрақтарға жауап беру үшін тікелей қосылымға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Кенжеғұлы Сатсалын шығарып отырмыз. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Енді осы балабақшаларды лицензиялау мәселесі көтерілді ғой, өзіңіз естіп отырсыз, сол жерде болдыңыз. Енді осы енгізу мәселесі қандай мақсаттарды көздейді жалпы? Лицензиялау балабақшалардың жұмыс сапасына қалай әсер етеді деп болжайсыздар? Мен енді өз ойым негізі лицензия кіргізу керек. Себебі менің әріптесім және де біздің комитеттің басшысы Еділ Теретбайұлы кіргізді, біз қолдадық. Әрине бізге келген кезде бұны біз жаңа комитетке келген кезде жан-жағынан сұрақ та қойдық, неттік. Енді мен өзім ұстанатынын, мен енді өзіңіз білесіз, мына президенттің жарлығымен ақпанның 2-ші күнінен бастап биылғы 24 жылдан жалпы әлеуметтік осал санаттағы азаматтардың құқығын қорғаушымын, иә, өкіл ретінде. Сол жақтан қарайтын болсақ, кейбір жаңағы мысалға балабақшаларда осы ерекше қорғалатын азаматтардың құқығы қорғалмаған. Менің ойымша, егер де лицензияда ол болатын болса, лицензияға ол кіргізетін болса, ол жағы дұрысталады. Ал бірақ егер де жаңағы екінші ағамыз айтқандай, мен бұрын өзім кәсіпкер болғанмын, кәсіпкерлік жақтан есептейтін болсақ, қарайтын болсақ, ол дұрыс емес деп ойлауы мүмкін. Бірақ егер де сол кәсіпкер сол лицензия жасардың алдында барлық жағынан дұрыстайтын болса, ғимаратын, басқа да басқасын, иә, не үшін осындай лицензияға біз уәжі келтіреміз? Себебі кейбір балабақшалар бір бөлмеде жаңағы стандарттарды сақтамағанның нәтижесінде, осы лицензияның болмаған бір жағынан нәтижесінде кезінде бизнес, біз дұрыс кезінде шақырдық, келіңіздер, бірақ кел деп айтқанмен кейін андай асыра сілтеушілік болмау керек қой. Бізде қазақта сонысы жаман, шолақ белсенділер деп айтылады кезінде. Мына ашаршылық болған, сол ашаршылық кезінде немесе мына коллективизация болған кезде аса белсенділік, аса сондай нәрселер бізде көбейіп кетеді. Міне, бизнесмендер де солай. Аса біз мысалы жағдай жасаймыз деп, осы балабақшаның жағдайын ойлаймыз деп, біз соларға көп құқық беріп қойдық. Енді ол реттелмей жүр. Не үшін жаңа менің әріптесім Еділ Терікбайұлы айтты, иә, күнде емес, апта сайын жаңағы әртүрлі оқыс жағдайларды естіп жатырмыз. Осының барлығы осы лицензияның болмауы, кедергі емес, тексеруші нәрсенің болмауы. Ешкім бұл жерде айтып жатқан жоқ, бизнесті ойбай балтамен алып шабамыз, үйтеміз, бүйтеміз, құртамыз, жоямыз. Жоқ, жасаңыздар, ешкім, бірақ барлығы стандартқа сай, дин дұрыс болу керек. Бірақ мынандай да уәж айтуы мүмкін. Ауылдық жерлерде қандай жаңағы ғимарат болады, ауылдық жерлерде қандай жаңағы балабақша жасау мүмкін деп, оны да келтіруге болады. Оны да ережеге, жаңағы лицензияның ережесіне, ауылдыққа бөлек, мысалы қаланың ішінде бөлек, барлығын сол жағынан негізгі бұл жердегі негізгі біздің айтып отқанымыз, менің әріптесімді айтып отқаны, лицензияны айтып отқан біздің негізгі шартымыз, ол жаңағы ашурдың алдында осы жаңағы әртүрлі оқиды-соқиыдтармен жолдармен ашып алған азаматтар, солардың тосқауыл қою. Ешкім бизнеске, тағы да айтамын, мен де, менің әріптестерімде, барлық мына мәжілісте отырған менің барлық 98 әріптестерімде ешкім бизнеске қайта қолдау жасамаса, ешкім кедергі жасамайды. Бірақ мемлекеттік жағынан міндетті түрде не болу керек? Контроль, яғни тексеріс болу керек. Біздің айтып отырғанымыз осы ғана. Барлығы осы шарттарға, лицензияның шартына келу керек. Өткенде бізге айтты, 9-10 шарты бар деп. Бірақ ол шарт жаңағы жайған ереже түрінде, ал заңға кіргеннен кейін ол уже ережені өзгерте беруге болады. Ал лицензия заңның ішіне кірсе, оны не істей алмайсыз? Оны өзгерте алмайсыз. Ол қиын өзгертуге.
Mhm. Ал мысалға ертең мысалға бір ай екі айдан кейін үш айдан кейін немесе жарты жылдан кейін министрлікке ұнамаса ол ережені не істеуі мүмкін? Жаңа бап шығарып, жаңа қаулы шығарып өзгертіп жіберуі мүмкін. И ол солай өзгертілді, жыл сайын өзгертіледі, өзгертіледі. Ол бір сақталғаннан кейін өзгертпеуі не үшін? Мысалы совет үкіметінде балабақшалар көп болды және де олардың барлығына жағдай жасалды. Не үшін? Себебі бір тексеріс болды, контроль болды, есеп беру болды. Бәрі сол бір ережеге сай, бір заңға сай жұмыс жасады. Біздің негізгі айтып отырғанымыз сол, жасаңыздар. Ешкім бизнеске кедергі жасамайды да. Жасауға мүмкіндік те бермейміз. Тағы да айтамын. Мына лицензияға қарсы болып отырған азаматтарға айтатыным сол. Негізі керек, бірақ бұны қазіргі біз енді үкіметтің жаңа білім министрлігі мен ағарту министрлігінің жаңа Ғани Бектайовичтің айтуымен біз енді басқа да депутаттардың айтуымен келісіп отырмыз. Немесе 26 жылға немесе 27 жылға дейін біз жаңағы кейін пайдаланатын норма ретінде кіргіздік. Оны енді біздің әріптестеріміз қолдауы да қолдамауы да мүмкін, үкіметті қолдауы қолдамауы да мүмкін. Бірақ соған негізі реттелу керек. Баланың білім алуына, тәрбиелеуіне кез келген бала құқылы, құқысы 100% бар. Және де ол бірінің үстінде бір емес, өзіне нормасына сай, әр баланың нормасына сай, құқықтық жаңағы мүмкіндігіне сай ол білімді алу керек. Бұл жерде мен де айтатын, кешеде мен айттым, сөз сөйледім, сұрақ та қойдым. Мүмкіндігі бар, мүмкіндігі шектеулі бала, жаңа балалар, оның ішінде тек қана мүмкіндік емес, жаңағы әлсіз жаңағы топтағы азаматтар, немесе жаңағы шетелден келген, басқа да жаңағы бізде көп қой бала, солардың барлығы мүмкіндік алу керек білім алуға. Қазақ тілі болсын, орыс тілі болсын, мүмкіндік алу керек. Жақсы, енді бұл жалпы балабақшаны лицензиялау мәселесі мемлекеттік балабақшамен қатар жекеменшік балабақшаларға да қатысты ғой. Иә, ол бірдей болу керек қой. Заңда жеке немесе мемлекеттік деген нәрсе жоқ. Барлығы талаптарына тоқтала кетсеңіз. Мен талаптарын оны айта алмаймын, себебі талаптары қазір мен енді әлі енді ғана жасақталады дейсіз ғой. Жақсы. Иә, жаңағы мемлекеттік қызметкердің жаңағы осы білім беру, ағарту министрлігінің жаңағы мүшесінің айтуы бойынша ол жерде жаңағы көптеген жаңағы осындай тексеріске де байланысты, басқа да байланысты жаңағы әртүрлі нелер бар. Бірақ олар да айтуы мүмкін, жеке кітап жаңағы балабақшалар, мемлекеттік балабақшалар мынандай айтуы, мынандай уәж айтуы мүмкін. Егер де ертең лицензия кірген уақытта бізге не көп деген жаңағы тексерістер кіруі мүмкін деп. Енді біз лицензияны кіргізіп қойып, ол жерде жаңағы тексерістің де уақыты да бәрі беріледі ғой. Мысалы жылына бір рет, немесе екі жылда бір рет, немесе жарты жылда бір рет. Одан кейін сол шартқа не болу керек? Сол жаңағы лицензияға сай барлығы дұрысталу керек. Бізде тағы да айтамын, мен де кезінде бизнес жасадым, мен екі жақты қолдаймын. Бір жағынан жаңағы тексеріс болу керек, реттелу керек. Екінші жағынан жаңағы бизнес жасаған кезде, кәсіп жасаған кезде ол жаңағы барлық талапқа сай жағдай жасау керек балабақшаға. Ой, ол шарт жоқ екен ау, мынау шарт жоқ екен ау. Баланың жаңа құқын бизнес жасайтын азаматтар, ақша жасайтын азаматтар оны шектемеу керек. Жақсы, енді бұл көтерілген, яғни бұл қойылған депутаттық сауал деп айтсақ та болады. Бұған байланысты өзіміз көріп отырғандай, мына үкімет пен министрліктің арасында өзара келіспеушілік, қарама-қайшы пікірлер болып отыр, иә? Ал енді халық тарапына келсек, қап-қап пікірлер жиналатыны ол енді сөзсіз. Сондықтан да енді бұл жерде де бір қоғамдық тыңдау, одан бөлек мына ата-аналар мен қоғам тарапынан бұл жоспарға, яғни иә, олардың пікірі қандай, оны да ескеру керек болар. Содан кейін мүмкін бір дұрыс шешім қабылданар деген үміттеміз. Сізге рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Кенжеғұл Сатсалұлы. Сау болыңыз, аман болыңыз. Біз жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Рахмет, сау болыңыздар.